Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli bağırlar. Bismillah. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Hürmetli bağırlar. Hoş geldinizdir. Yine Şama jetkençe 3-4 gün osılay tikeli eferge keşten keş az vaqttan şıgıp turuğa hareket jasaymın. Öykeni aldımızda kez kelgen maqsatıña jet degen ülken seminarımız kele jatır. Sodan kalıp ketpeñizler degen niyetim bar. Mine aldımızda mınau nege dayındap koydum. Sообщенияга прикрепит jasalıp koyuldu, yani jabıstırıp koydum. Körüñizder. Кез келген мақсатыңа жет деген семинарымыз өтеді. Ақылы, бұл ешқандай діни семинар емес. Естімей жатқандарыңыз, естіп жатқандарыңыз, естімей жатқандарыңызды жеткізіңіздер. Құрметті бауырлар, келе жатқан құрбан айттарыңыз мүбарак болсын, берекелі болсын. Алдымызда үлкен құрбан айттар келе жатыр. Мал дайындап, қаражаттарыңыз жетсе, қаражат дайындап жатқандарыңыз бар шығар. Сол құрбан айт мәселесінің кішкентай тиек еткім келіп жатыр. Біріншіден, құрбан айттың мағынасы, оны әлде тағы да айтып кетерміз. Бұл екі айт өте пайғамбарымыз саллаллаһу алейхи ва саллям ұлықтаған, әрбір мұсылман адам бұны тойлауы қажет етілген діннен болып саналатын үлкен мейрамдар. Осы екі мейрамның ішіндегі ең үлкені құрбан айт мейрамы. Құрбан айт мейрамы өзінің мағынасымен үлкен. Өйткені білесіздер, бұның құрбан айттың парыз бол, міндет болуына бір себепкер болған дүние. Ибрахим алейхиссалам бір күні, енді бұл Исраилият хабарларынан деп айтылады, дегенменен кейінгі себептері Құранда пайғамбардың хадисінде айтылған. Күндердің күні әкесі Азар жоғалып кетеді. Сол әкесі Азардың жоғалып кеткенінен бұл кісі іздеп, енді Азар деген кісі бұның әкесі емес, негізі әкесінің інісі. Сол кісі жоғалып кетеді, сол артынан іздеп барса, бұл ғибадатханада екен. Сол ғибадатханада артынан кірсе, әлгі кісі жаңағыдай бір бұтқа табынып жатыр. Бұл да әкетай жүрсеңізші, енді сіз болған шығарсыз ғибадат қылып десе, дәл сол уақыттың ішінде бір кісі баласын көтеріп келеді. Сүйтеді де, мынау алтар деп айтамыз ғой жаңағы деген, ана өздері бұттарына құрбандық шалатын жерге баласын қояды. Сүйтеді де, ей Құдай, сен маған менің айтқанымды істедің, мен сенен сұрадым, сен бердің, ендеше мынау ұлым сен үшін құрбан дейді де, өзінің баласын сойып тастайды сол жерде. Осыны Ибрахим пайғамбар көзімен көреді. Өте қатты қиналады анау іске. Енді бір сондай бір әуелгі замандар ғой. Сонда Азар өзінің баласына қарап Ибрахимге қарап айтады: "Ей Ибрахим, сенің перзентің жоқ, сол кезде Ибрахим бір жасы үлкен кісі. Егер Құдай саған перзент беретін болса, сол перзентіңді сен өзің сенген Құдайыңа құрбандыққа шала аласың ба? Сенің иманың, Құдайға деген сенімің сонша мықты ма?" дейді. Ойласаңыз, бір үлкен дүние ғой. Сен Құдайға сендің. Сол Құдайыңа сенің жан перзентіңді де құрбандыққа шала аласың ба дегенде Ибрахим бір түрлі болып қалады. Дейді хабарларда. Енді болған вақиғада пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям сол Ибрахим алейхиссалам 83-терге жасы жеткен кезінде ұлды болады. 80 жасқа шейін ол кісі бірде бір перзенті болмайды. Ойлаңыз, 80-нен аса бере, 83-де деп айтады, 80-де деп айтады, ұлды болады. Ибрахим деп ат қояды. Қатты қуанады. Міне сол уақыт өтіп кеткеннен кейін, қатты өткеннен кейін осы бір Ибрахим өзі 7-ге 10-ға тола бере Ибрахим алейхиссаламның ұлы айтқандай Исмаил екен ғой, кешіріңіздер. Ибрахим түскі ұлды болады, оның атын Исмаил деп қояды. Сол Исмаилды түсінде құрбандыққа шалып атқанын көреді. Соны түсінде қайта-қайта көре бергеннен бұл орындауы міндет болады да әйеліне айтады, Ажарға. Ажар айтады, сен қалай дейсің, солай болады дейді. Содан кейін баласына айтады, ұлым, осындай сені құрбандыққа шалып атыр екенмін, не дейсің дегенде,
Sen olup paygambarsın, Allah Tağala seni ne nersege buyursa, jamandıkka buyurmaydı, jasa koluna kelgende deyin. Sodan olunan da, ayelinen de bu kısa öz koldau tabat, bırak jüregi kalamay tursa da, olun kurbandıkka şaluğa tuğra geledi. Sodan aytkanın istep, olun ertip barıp, bir jerge jatkızıp, pışaqtı kayrap, olu aytat, aketay, menin közüme karama, menin közüm karasan, sen ayanıştı bop kalarsın, şalsan şala ber deydi. Osında bir köp degen vakıgalar bolat. Sonu endi paygambar özünün bulay aytkanda Allah'a degen senimin aktau üşin, Allah'ın tüsünde kördü goy endi oğlun soyup atkan. Sonu endi orındau üşin balasın alıp tamağınan bauzday pışaqpen. Bırak pışaq ötpeyt. Bir neşe ret tartat ötpeyt. Sodan aşulanıp özü soyğısı kelmey turanıp pışaq ötpey tur bir sıltau bolğanday bolat. Bir jaq ulun qıynap jatqanday bolat. Tamağı qızarat anan ar ber tartqılağandan pışaq ötpey. Sodan aşulanğandan pışaqtı mınau ne degen pışaq bol men ötkirledim qoy dep bir ursa tasqa ursa tasta qaq bölet. Pışaq. Dan sol kezde Jabrail aleyhissalam tüsed perişte jannattan qoşqar men tüsed. Süytip aytat: "Ey İbrahim, Allah Tağala senin niyetinde kördü, ihlasınde kördü, isinde kördü. Sen qıynalma, bul Allah'nın isi. Өтетін шақты өткізбеді. Болатын нәрсені болдырма, бұл Құдайдыңыз. Ендеше Алла саған адамның орнына құрбандықты мал шалуға бұйрық беріп отыр. Міне мен құрбандықтың орнына жәннаттан қошқар алып келдім. Осыны шал деп шалдырған дейді. Міне осыдан бастап адам баласы өзінің отбасының мал жанынан басы аман болу үшін, дені сау болу үшін, Алла үшін деп өзінің шын ниетімен құрбандық Алла Тағала ұсынғандық. Пайғамбарымыз ол құрбандық шалғанда бала шағаның бәрін жинап алып келді. Бұны бұрын қазақта ата-аналар жаңдегі жаңа жүннен ұстатып қоятын қойды. Міне осылай қылып отырғызып қойып, сосын қолын жайып үйдің отағасы: "Аллахым, мен сенен сұрайтыным, міне менің басымның тыныштығы, амандығы, мына ұлымның, мына қызымның амандығын берді. Бүкіл сұрағын сұрап тілегін тілеп болғасын, Аллахым сен бұйырдың, мен орындаушымын" деп құрбандық шалады. Бұл пайғамбарымыздың сүннеті. Осылай адам баласы өзінің басының амандығы үшін, жан ұясының амандығы үшін құрбандық шалады. Міне осындай нәрсе қалды. Біздің мазхабымызда бұл уәжіп. Дені сау, жағдайы бар адамға, мал шала алатын адамға уәжіп. Шалған малды үшке бөледі. Бір бөлігін өзіне алып қалады. Оның малдың еті киелі болып саналады. Бізде қазақта көкпардың еті сияқты өте киелі ет болып саналады. Және қалған екі бөлігін көкпардың еті оның жанында кішкентайлық нәрсе болып қалады. Бірақ мынау ет өте ұлы болады. Сол үшін бір бөлігін алып балашаңызбен дәм татқаныңыз дұрысырақ. Екінші қалған екі бөлігін достарыңызға және жоқ-жітікке тарқатасыз. Немесе мүлде тарқатқыңыз келсе, екі қой сойыңыз, бір қойды алып, сойып, соның бір бөлігіне достарыңызға беріп, бір бөлігін өзіңізге алып қалыңыз да, бір қойды бүтін сойып, тарқатып жіберсеңіз де болады. Немесе жеті адам жиналып, мал сойып, жаңағыдай бір үлкен ірі қараны сойып, жетіге бөліп алса да болады. Басқа-басқа шарттары бар. Оны шариғаттан көріп аларсыздар, имамдарымыз айтып та жатар. Тағы бір дүние бұл жерде айтып кететіні: қой сойғанда, мал сойғанда оны өлгенге дейін жұлынын үзуге болмайды. Оны біліп алыңыздар. Соны сойғаннан кейін қаны шығып таусылғанға шейін күтіп отыру керек, өлгенге шейін. Өлгеннен кейін барып жұлынын үзу керек. Ол міндетті нәрсе. Тағы бір нәрсе, оған жағдайы бар адам керек. Сонан соң соңғы кездері жұрттың бәріне тарқатып жүрген дүние: құрбандық шалуды ниет қылған адам міндетті түрде шаш сақалын тырнағын алмау керек дейді екен. Бұл мәселе төрт мазхабта бір ғана мазхабтың ғана пікірі, Ханбали мазхабының пікірі. Ханбали мазхабта құрбандық шалғанды ниет қылған адам шаш сақалын алу харам болады деп айтады. Бірақ қалған үш мазхаб, джумхур ғұламалар, бұл жайыз деп айтады. Шафи мазхабында ғана макрух, бірақ Малики мен Ханафи біздің мазхабта бұл шаш сақалды алмай жүру міндет емес. Өйткен ол ихрамға ұқсап, ихрам, яғни қажылыққа ниет қылған адамға ғана шаш алу, жаңағы тігісі бар киім кию, әтір себу харам болғаны үшін ғана нәрсе. Ал сенде ондай ихрам кимегенің үшін
ол нәрсе бола береді, шаш сақалды ала бересің дейді. Сол үшін оны тарқатып атқандар, бір ғана пікірді айтып жатқан адамдар. Біздің ханафи мазхабында шаш сақалды алма деген міндет жоқ. Ол тіпті мұстахаб амал да емес. Мұстахаб басқа мазхабтарда, Малики менен Шафи мазхабында мұстахаб амал. Біреулер сүннет дейді Шафи мазхабында, бірақ имам Науави өзінің кітабында жазады. Бұл мұстахаб амал, шашты алсаң өз еркің, алмасаң өз еркің деп айтып кетеді. Бірақ бұл ешқандай да құрбандықтың құрбандыққа әсері жоқ. Сондықтан сіз олай жаңағыдай тарқатып атқан адамдарға жауап айтыңыздар. Бұл сенің ғана мазхабыңда, сенің ғана ұстанған исламдағы бір ғана пікірде, одан басқа үлкен көп ғалымдар ол шаш сақалды алуды тырнақ алмай жүр деген міндетті қойған емес деңіз. Түсінікті ғой деп ойлаймын. Енді бірнеше сұрақтарыңызға жауап берейік. Сұрақтарға жауап беруден алдын, құрметті бауырлар, алдымызда кез келген мақсатыңа жет деген семинар келе жатыр. Мен мынада белгілеп арнай дайындап қойдым. Осы парақшаға тіркелесіздер, Каспи Голд нөмірі бар. Ақылы ол жерде не талқыланады? Біріншіден, сізде қандай мақсат бар? Егер сіз қандай да бір мақсат қой, мақсатыңызға жете алмай жүрсеңіз, дұрыс жоспарлауды үйренгіңіз келсе, мақсат пенен арманды ажыратқыңыз келсе, шынайы мақсат деген не? Өмірдегі энергияңызды не нәрсе бекерге жеп жүр? Соны білгіңіз келсе, және де осы бір үш күн ішінде талқыланатын басқа да нүктелер бар, сол нүктелерді көргіңіз келсе, міне онлайн семинарымызға келіңіз, бірге отырамыз. Кез келген қалаған мақсатыңызға жетудің жолы қарастырып шығамыз. Психологиялық семинар. Бұл ешқандай діни тақырып емес. Ол жерде мені басқа мамандықта, басқа кейіпте көресіздер. Енді сауалдарыңызға жауап берейік. Криптовалюта туралы шариғаттағы үкім дейді. Құрметті бауырлар, криптовалютадағы қазіргі бірегей ғалымдардың көпшілік үкімі, оны ұстап тұрған арнайы мемлекет жоқ, оны арнайы соның қоры болмағандықтан ол тұрақсыз, артында ғарар, алдау бар, сенімсіздік бар болған үшін жақсы саналмайды, шариғатымызға сай боп саналмайды криптовалюта. Шариғатқа дұрыс келе бермейді. Көпшілік ғалым солай деп айтады. Арақ ішіп кеткен адамға хиджама көмектесе ма? Иә, көмектеседі иншалла. Түстің үкімі алынбайды. Бәрекелді, түстен ешқандай үкім алынбайды. Қазір адаммен сөйлеп жүр, не істеуге болады? Қатты қиналып кеттім. Дем салдырыңыздар, дем салдырыңыздар. Ондай өз-өзімен сөйлеп, сондай қылып жүрген адамға дем салдырыңыздар. Құрбан айт 20-сына басталады. 21-22-сі сол 3 күн құрбан айт, бірақ айяму ташрих деп айтады. Біз арапы күннен бастап тойлаймыз, асыр намазынан бастап зікір айтамыз, содан 4-ші күні құрбан айттың 4-ші күні асырына шейін зікір айтамыз. Міне осы күндердің барлығы ұлы күндер деп аталады. Анам ауырып жатыр, анама барамын десем, күйеуім бармайсың деп мені ұрсып тастады. Күйеуім маған, мен сені жібермеймін, күйеуің жібермесе бар деп атыр дейді. Я, анаңыздың жағдайын телефон арқылы сұраңыз, басқалай жәрдем жасаңыз. Жолдасыңыз барма десе, бармай отыра тұрасыз енді. Түсіндіріп айтуға әрекет жасаңыз. Шарап сататын жерде жұмыс істеп, нан табуға бола ма дейді. Тек шараппен айналысатын жер болса, жақсы емес. Ал енді аралас дүкен болатын болса, ол дүкенде жұмыс істей аласыз. Қой өлмей тұрып жұлынын жұлса, яғни мойнын сындырып өлтірген болады, ет дұрыс болмай қалады. Сосын, құрметті бауырлар, құрбандық шалатын өзінің уақыты бар, оны көріп алыңыздар. Құрбандық шалатын уақыты бар. Сол 3 күннің ішінде 20-сы, 21, 22-сі күндері құрбандық шаласыз. Сол күндерді жаңағыдай күндіз кешке жақын шалсаңыз да ешқандай әбестік жоқ. Сауалдарыңыз болса айтыңыздар, мен сауалдарыңызды оқып көріп жатырмын, бірақ оңтайлы сұрақ болмай жатыр.
сұрағым сақалды мұртпен қойса бола ма дейді. Болады, болады әлбетте. Бірақ мұрт мынау ернің үстіне тиіп кетпеу керек. Жақсы емес ол. Сосын мұрт сақалдан көп болмау керек. Маған жеке адамдар, жеке тұлғалар, жеке жамағаттар туралы сұрақ қоймаңыздар. Оларға жауап бермеймін. Кішкентай балама азан шақырып ат қоямын, кері әсері бола ма? Ат қойылмады. Кішкентай балаға ат қою, құлағына азан шақыру мәселесі. Құрметті бауырлар, Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям 7 күн, 14 күн, 21 күн, 21 күн деген 40-нан шығу. Күн мен түн шариғатта бөлек-бөлек есептеледі. Сол үшін 40 деген сөз 21 күн. 21-ші күні құлағына азан шақырып ат қойылады. Одан өтіп кеткенге азан шақыру міндет емес. Өйткені Пайғамбарымыз азан шақырудағы мақсат сол кезде кішкентай кезінде баланы бір жын айналдырады екен, Ум-Мусибиян деген. Сол жын айналдырғанда сол адамға қонақтап қалмасын деп азан шақырғаннан ол қашып кетеді дейді. Міне соның себебінен баланы амандықта сақтау үшін құлағына азан айтылады. Талақ беру үшін истихара оқу дұрыс па? Жоқ, құрметті бауырлар, талақ беру үшін истихара емес, ақылдасыңыз адамдармен. Негізі талақ мәселесі өте ауыр мәселе. Енді истихара өмірдің барлығында таңдау бар, бірақ егер шынменен маңызды болып тұрса, енді қиын шығар енді, әлбетте. Қат кеңес бере алмаймын. Ол үлкен мен кеңесіңіз, ақылдасыңыз, бірақ ол талақ деген мәселе жақсы емес. Екі адамның арасын жарастырғаннан үлкен сауап іс жоқ, құрметті бауырлар. Жандарлар мен жындар өлгеннен кейін қайда? Жындар адамдар сияқты, олардың сұрақ жауабы болады. Тура бізге ұқсайды. Жануарлар өлгеннен кейін өледі, болды. Еш жаққа бармайды. Нұман Алиханды тыңдауға бола ма дейді. Муфти Менг, Нұман Алихан, Шамиль Алаудин сияқты кісілердің жалпы уағыздарын, психологиялық сондай пікірлерін тыңдауға болады. Бірақ ақида мәселесінде, фиқ мәселесінде тыңдамайсыз. Себебі ол кісілердің енді ақида мәселесінде бір-екі қателіктері бар. Ол енді бірақ ашық емес, сонда да бар ішінде. А екінші мәселе фиқ мәселесінде олар көп бізден мектептері, тұрған жерлері беретін фатвалар айырмашылық қылады. Сондықтан намаз оқу үрдісі, ораза тұту, құрбандық шалу, басқа-басқа мәселелеріндегі айтып атқан пікірлері пікір күйінде қалады, үкім күйінде қабылданбайды. Оқымау. Қана. Құрбандық шалу қайтқан әкем үшін де бола ма? Дүниеден өткен адамдарға арнап құрбандық шалу міндет емес. Тірі адамдар, сіз өз басыңыздан құрбандық шалсаңызшы. Ал енді басқа адамның атынан құрбандық шалудың қажеті жоқ. Ол кісі дүниеден өтті. Садақа берсеңіз жетеді. Каспи рет. Каспи рет мәселесі бірнеше рет айтылды, құрметті бауырлар. Ол жерде пения болғандығы үшін шариғатымыз құптамайды. Семинарларыңызды өткізіп алдым. Құрметті бауырлар, осы жылдың ішінде мен 5 семинар қойдым. Сол 5 семинардың біреуін өткіздім. Стресспен күрес деген мәселедегі, яғни стресс проблема емес деген семинар болды. Ол кітап болып дайындалып жатыр. Болашақта бұл семинарды де арнайы адам сатып алып, көре беретін қылып, арнайы бағдарлама қылып түзіп жатырмын. Ол бірақ келешекте болады. Биыл тек қана алдымызда 3-4 семинар тұр. Мынау қазір жақында ғана болатын семинар, кез келген мақсатыңа жет деген семинар. Қалаған мақсатыңыз орындалу үшін сіздің жасау керек болған міндеттеріңізді, керек болған дүниелеріңізбен бөлісеміз. Сізге арнайы құралдар үйретемін. Одан бөлек дұрыс мақсат қою, оған дұрыс жоспарлау деген сияқты дүниелерді реттейміз. Соның ішіндегі аффирмация дегеніміз не, басқа дегеніміз не, соның бәрін талқылаймыз. Құрметті бауырлар, қапы қалмаңыздар. Одан кейінгі басқа да бірнеше семинарларымыз бар. 2 ай сайын семинар болады. Осы жыл осылай бітеді деген ойдамын.
Бул семинарда коюудагы максат, урматтуу баалар, ол жерде өзүмдүн окуган мамандыгым бөлек жагынан силерге кырымды таантуу, экинчиден, албетте халыкка пайдалуу жумуш аткаруу. Ол жердеги семинарлар негизинде мындай бир 5000 теңгенин семинарлар эмес, катышкан адамдар өздөрү баасын айтар. Өткөн семинарда 700ге жуук адам катышты. 700 адам күбөм бар. Ол жердеги кондо материалдар болгондугуна жана ол жерде жай гана 5000 теңгенин заты берилмегендигине. Семинар биткенден кийин бир жети сакталат. Одан кийин китап болуп дайындалат. Китап болуп чыгат иншалла. Дауыстап окулат намаздарды байкамай иштен окуп койса не болот? Урматтуу баарлар, дауыстап окулат намазды жеке окуганда дауыстап да иштен де окууга хакыңыз бар. Ондай эч кандай проблема жок. Тек гана мешитте имам болуп немесе жамагат менен окусаңыз, я дауыстап окулатынды дауыстап окуу керек, иштен окулатын иштен окуу керек. Эгер дурус эмес окуп койсоңуз, онда саждеи сахуу жасау миндетиңиз болуп саналат. Намазда турарда билекке тобукка дейин кийим кию миндет ба? Бул киши ким? Рома Дайжанов дейт. Рома деген ер жигиттин эсими болот деп эсептейик. Эркек үчүн кийимди адий намазда бүктеп алуу дурус эмес. Макрух болуп саналат. Кийимиңиз бүктелип турса, аны түзөтүп аласыз. Ал кыска кийим болотун болсо, проблема жок, намаз окуй бересиз. Аурет жер сакталуу керек. Айтса да галымдарыбыз узун кийим менен намаз окуганды дурус көргөн. Әкем дүниеден өткеннен кейін маған мал сой дейді, оны істемесем бола ма? Әлбетте, енді шамаңыз жетсе, мал сойып садақа бергеніңіз жақсы. Бірақ кісінің сөзінен қорқу, елдің сөзіне ғана қарап, өзіңіздің қинау, кредит алып қиналу дұрыс емес. Шамаңыз жеткенше садақа беріңіз. Шамаңыз жеткен күні жинап, Құран оқытып, немесе оған шамаңыз жетпей жатса, малды бөліп тарқатып берсеңіз де ешқандай проблема жоқ. Ол міндет емес бірақ. Ұстаз, 11-14 жаса қызым бар, ойда жұмыс жасамаған кезде не істеуге болады? Ұрсам да, жай айтамын да, құлақ салмасын не істеуге болады? Асықпай жауап беріңізші. Бар, ойдағы жұмыс жасамаған кезде. Түсінбей жатырмын, ойдағы жұмыс жасамаған кезде. Ұл қыз тәрбиесіне келетін мәселе, құрметті бауырлар, ата-аналар, негізі ақыры сіздің ұлыңызға, қызыңызға деген алға қойған мақсатыңыз, үмітіңіз, арманыңыз бар шығар. Оны тәрбиелеу деген ол сіздің міндетіңіз, ол сіздің ертеңгі рахатыңыз. Сіз ұлыңды, қызыңды реттеген сайын ұрпағыңды тәрбиелеген болып саналасыз. Сондықтан оны тәрбиелеуге жіті көңіл бөлу міндет. Сіз ақша табуға оның киімін кидіруге міндетіңіз азырақ, бірінші орында тәрбиеңіз көбірек беру міндет. Оның қарны тоқ, киімі көк, бірақ өзі ақмақ болғаннан не пайда? Сондықтан бірінші орында дүние емес, бірінші орында тәрбие беріңіз. Ол тәрбиеге күні бойы уақытыңыз кетсе де, сол тәрбие беріңіз. Ертең рахметін айтады. Маған нан бермедің, маған тәрбие бердің деп ертең көзіңізді шұқымайды. Өзіңіз жейтін нәрсені, жегізіңіз киген нәрсені кигізіңіз, одан артықты бер деп ешкім айтпайды. Соны біліп алыңыздар. Құрметті бауырлар, тәрбие мәселесінде арнайы кітаптар, арнайы тақырыптағы семинарлар, соларға қатысып, оларды жіті көңіл бөлуіңіз міндет ата-ана ретінде. Өйткені сіз ұлыңызды, қызыңызды тәрбиелеу арқылы ұрпағыңызды тәрбиелейсіз. Өзіңізден қалғанға беріп кететін үлесіңіз сол болады. Сіз өлгеннен кейін бала-шағаңыз маған мал қалды, нан қалды дегеннен көрі тәрбие қалды, осындай бір керемет ұлағатты сөздер қалды дегені абзалырақ болады. Ол сөздерді ұлыңыз өзіңнің ұлына айтқан сайын сізге сауабы барып тұрады. Ал мал ол желіне таусылап, сатылап жоқ болады. Сондықтан артыңнан мал қалмасын, артыңнан білім қалсын, артыңнан ұлдарыңа, қыздарыңа беретін тәрбиеңіз қалсын. Сол нәрсені ұмытпаңыздар. Әдеттерден арылу мәселесі жөнінде алдымызда керемет семинар күтуде. Иншалла, әдеттерден құтылатын семинарлар бар. Қалаған әдетіңізді тастап, қалаған әдетіңізді ала алатын семинар өткізем жақында. Құлақ түріп отырыңыздар. Қари болуға бергім келеді, зейіні өте жақсы дейді. Құрметті бауырлар, медресеміз
6-шы сыныптан жоғары қабылдайды балаларды. Одан кейін 0-ден бастап қабылдамаймыз. Міндетті түрде молдаға, жаныңыздағы мешітке оқытып алыңыз. Бір пара, бір парадан екі пара жоғары Құран жаттаған абзал. Күніне бір бет жаттай алатын зейіні болу керек. Соны міндетті түрде тексеріп алыңыз. Ұмытпаңыз. Адам қайтыс болғаннан кейін 3 жыл шектік береді. Сол туралы айтып өтсеңіз, құрметті бауырлар, шектік туралы муфтият кезетте, фатва кезетте анық айтылған. Шекті құрбан айттан бұрын берілетін болғасын, ол құрбандыққа жатпайды, ол садақаға жатады. Оны беру бермеу ол қазақылық дәстүр. Шамаңыз жеткенше беріңіз. Ол дәстүрді сақтау болады. Бірақ бұл шариғатымызда міндет емес. Соны біліп алыңыздар. Шариғат пенен қазақылық дәстүрдің айырмасын біліп алыңыздар. Сауалдарыңыз болса айтыңыздар, уақытым тапшы. Бір 3-4 сауалға жауап беріп көрейік иншалла. Бисмилла. Жақында әпкемді жоғалтып алды. Анам екеміз намаз оқимыз, бәрін түсінеміз, дін жолында жүрген адам, бірақ әлі де өзіне келе алар емес, әлсіздік басым, аяқ қол дірілдеп, жүрегі ауырады, кеңесіңіз. Иә, жақын адамыңызды жоғалту оңай болмайды. Егер шынымен қатты жүрегі ауырып, әлсіреп, қатты мазасызданып кетсе, молда адамға барып насихат естіңіздер. Өте пайдалы. Білімді адамға барып отырып насихат естіңіздер. Бірнеше уақыт, ол бір жылдай созылуы мүмкін. Уақыт-уақытымен бір 2-3 ай сайын барып тұрсаңыз өте жақсы. Екінші насихатым, жақсы психолог маман болса, сомен отырып ол нәрсені арнайы инструменттер бар. Коуч, психолог, жақсы маман адам болса, оны шешіп береді, иншалла. Кеңестерім болса. Сондықтан көбірек намаз оқыңыздар, зікір айтыңыздар, өзін басу үшін арнайы жаттығулар да бар. Одан бөлек, жүректі басу үшін міндетті түрде көп дұға, көп садақа беріп, шама жеткенше дүниеден өткен адамға жақсы тілек тілеңіз. Бірақ біліп алыңыз. Дүниеден өткен адам егер қазір тірі болса, сіздің осылай қиналғаныңызды қалар ма еді деген сұрақ қойыңыз. Сіздің осылай күйгеніңізді, жанғаныңызды қалар ма еді? Осылай денсаулығыңызды құртқаныңызды қалар ма еді? Әлбетте жоқ. Ендеше тірі тіршілігін қылады. Сіз дүниеден өткенді ұстап қалуға шамаңыз жоқ. Ондай құдірет ешкімде жоқ. Тек қана сізбен біз қайырлы дұға қыламыз, дүниеден өткеннің тілеуін тілейміз, ал ары қарай өмірімізді сүріп өзіміздің Алланың алдындағы, көпшіліктің басқаның алдындағы міндеттерімізді кәміл, дұрыс орындауға әрекет жасауымыз керек. Біреу өлді деп, артынан өзіміздің бүкіл тіршілігімізді тоқтатуымыз дұрыс болмайды. Құрметті бауырлар, жаман түстер көрсеңіздер, садақа беріңіз, екі рәкат намаз оқып, қайырлы нәрсе сұраңыз, және ұйқыңыздан тұрғанда сол жағыңызда 3 рет түкіріңіз. Сол жағыңызда адам жатса, сен арырақ барып түкіріңіз, адамға түкірмеңіз. Ұстаз, сізбен жолығу мүмкіндігі, құрметті бауырлар, жолығу мүмкіндігі өте қиын болып тұр. Мен балашағамның өзін зорға көріп жүрмін. Күйім басқа тәк. Жанұя мәселесіндегі сұрақтарыңызды бір күні иншалла реттеп көреміз. Бір, тағы да сіздерден алған нәрсем қарыз, қаражат мәселесі туралы иншалла бір арнайы дайындалып келем. Яғни қарыздан қалай құтылу керек, қарыз ақша мәселесін қалай шешеміз. Осы мәселені иншалла мен арнайы талқылап, жан жақты жеңіл қылып айтуға әрекет жасаймын. Бір. Екіншіден, мүмкін ертең, мүмкін ары күні шығамыз осы мәселеге. Сосын жанұялық тәрбие мәселесін жөнінде де тағы талқылайтын алдағы күндерде өтеріміз. Құрметті бауырлар, алдымызда 16-шы, 17-шы, 18-іне кез келген мақсатыңа жет деген онлайн семинар болады. Семинарда
барлық мақсатқа жету, мақсат пен арманды ажырату, оның ішінде дұрыс өміріңізді жоспарлай білу, соның ішінде әрбір жоспарыңыздың орындалуын дұрыс қадағалай білу, мақсаттың үлкен мақсат пен кіші мақсат, басқа мақсат, сізді өмірде басқаша алдандырып жүрген нәрсені ажырата білуді біліп алуымыз керек болады. Неге? Білесіздер ма? Бір керемет әдемі кітаптар бар бұл туралы айтылған, содан бір ой келіп тұрғаны мысалы. Бір сұрақ шығады. Егер бір адам осы өмірде адамның ойына керек деген, міндет деген нәрселер бар. Мысалы айтайық, психологияны естіп алады біреулер. Сен бақытты болу үшін жаралғансың, сен бақытты бол, немесе дейді, бақыт сенің ішіңде деген сөздерді естіп алады да, мен бақыттымын, мен бақыттымын деп аффирмация айтар, жақсы нәрсе айтар. Бұл енді қарама-қайшы емес. Әйтсе де, кейбір адамдар осы арқылы, немесе позитив ойла деген нәрсе арқылы асыра сілтеуге кетеді. Сол асыра сілтеудің себебінен өзіне стресс беріп, өзіне міндет қып қояды. Міндет қылғаны сонша, яғни мен жаңағы бір мынандай нәрсеге жетуім керек деген мақсаттар қояды, бірақ ол мақсат өзінің мақсаты емес. Жұрттың көпшіліктен қойған мақсат. Мысалы, менің міндет түрде машинам болу керек, менің міндет түрде үйім болу керек, менің міндет түрде мүмкін сіз машина мінгенді ұнатпайтын шығарсыз. Мүмкін сіз басқа нәрсе шығар. Сізге машина қазір керек жоқ шығар. Машина мүмкін өткенші нәрсе шығар. Сізге одан да бөлек мақсатыңыз бар шығар. Сондықтан жұрттың сізге тықпыштаған, жұрттың міндеттеп қойған мақсаты менен өзіңіздің жүрегіңіздегі мақсатты ажырата білуіңіз керек. Олай ажыратпасаңыз өміріңіздің көпшілігін бекерге өткізесіз. Мен мынандай оқуға түсуім керек. Мен мынандай нәрсеге жетуім керек. Ол керек дегенді кім айтты сізге? Егер сол нәрсе сізді жандырса, екіндеңіздің бақытын берсе, онда сіздікі ол. Ал егер ол сіздің керек-керек деген дүниелеріңіз жай ғана жұрттан алып келген нәрсе болса, жұрттың міндеттеген нәрсесінен, мысалы, анада машина бар, менде болу керек, анада үй бар, менде болу керек деген болмағыр біреудің салып қойған сізге жүгі болатын болса, ол сізге тек бақытсыздық алып келеді, бақыт алып келмейді. Сондықтан осы нәрселерді ажырата білуіміз керек. Жақсы менен жаманда, сізге керек пенен керек еместі. Көп адам ақша жаратқанда да өзіне керек зат пен қажет заттың арасын білмейді. Өзіне үйіне бюджет қойғанда, яғни кіріс шығыс бюджетін қойғанда да ар жағын есептеуді дұрыс білмейді. Кейде бір адам келіншек таңдағанда өзіне бір мен үйге келіншек алып келсем болды деп дұрыс мақсат қоя білмейді. Маған қандай адам керек? Одан кейін не болам, одан кейін не болам деген нәрсені мақсат қойып, және сол мақсатқа жетуінің дұрыс жоспарын білмейді. Сондықтан кез келген мақсатыңа жет дегенде, жанұя керек па, жақсы жанұялы болам, қаражат мәселесі ма, оқу мәселесі ма, өмірдегі басқа-басқа мақсаттарыңызды қалай жетемін, қалай жоспарлаймын, сол мақсаттарды қалай аражігін арашалап, менікі ма, менікі емес па, маған бақыт ап келеді ма, жоқ па, менің өміріме қатысы бар ма, менің өмірімді арғарай алға сүйрейді ма, жоқ, өшіреді ма, соны білгіңіз келсе, келіңіз, қатысыңыз. Әлбетте, сізде күтеміз. Уақыт шектеулі, және орында шектеулі. Өйткені белгілі бір орын қойып отырым, ол орыннан асса, мен өзім ол орыннан асса ұнатпай отырым. Бұл өйткені бұл өте маңызды мәселелер. Өткен семинарыма қатысқан адамдар біледі, мен жай ғана бір мотивация беріп, жай ғана бір кішкентай бір нәрсе шақырып қана қоймаймын, ол жерде міндетті түрде сізге сабақ болады. Сіз жазуыңыз керек, сіз орындауыңыз керек болатын инструменттер бар. Яғни бұл қадымғы бір естетін уағыз емес. Жай ғана ля-ля-ля деген уағыз өлең естем десеңіз, интернетте толып тұр, қабылдаңыз. Бірақ мына жерде тек қана сабақ алам, нақты бір мақсат қоям, оған жетемін деген белгілі-белгілі нақты дүниелер берілгендік үшін бас жұмсалатын, уақыт жұмсалатын, қағазбен жазып оны орындау керек болған міндеттер бар нәрселер. Сондықтан егер шыныменен сізге керек дүние болса, келіңіз, қатысыңыз. Мен тіркеп қоятын жерді айттым, төленетін қаражатты айттым, келіңіздер. Мақсатты дұрыстап талқылайық, дұрыс жоспар қоюды білейік, өмірімізге қалай стресс алып келмейміз, қалайша өмірімізге уақыт ажырата аламыз, өзіңнің мақсатыңа уақыт бөлу арқылы өміріңді мәнді қыласын, өміріңді сәнді қылып, өмірдің дәмін татып, ертең өмірден өткен кезде артыңа бір қарағанда Құдайға шүкір деп көп нәрсеге жетіппін, әлі де жететінім бар ғой, бірақ
Mendey özümnün qatarımın aldı boppın, mendey әлі жеткендер азау деп шүкірлік айтатындай дәрежеге жетсеңіз деген ниетім бар. Осы нәрсені сізге шамам жеткенше үйретуге мен дайынмын. Сіз дайын болсаңыз болды. Құрметті бауырлар, ертең кездескенше дегім келеді. Ертең де, арғыны де бірнеше күн семинар туралы тағы сөйлесеміз. Алдағы бірнеше одан да бөлек тақырыптар деп ойлаймын. Жақсы маңызды сауалдарыңызды болса қойыңыздар. Өзіңізге жұртқа керек сауалдар болса, нұр үстіне нұр болады. Жақсы, сауда саламат болыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатуһ.